Солтүстік Қазақстан облысында биыл Аңсаған сәби бағдарламасымен 189 квота бөлінді. Бала сүйе алмай жүрген ерлі зайыптылар тиісті құжатын тапсырып, медициналық тексерістен өтіп жатыр. Арнайы құрылған аймақтық комиссия әр өтінішті жеке қарайды, жасанды ұрықтандыру қызметі мемлекет есебінен тегін жасалады. Сонымен қатар әйелдерге эко-орталықты таңдау мүмкіндігі беріледі. Жалпы жоба жүзеге асқалы облыста 172 бала дүниеге келді. Олардың 24-ті егіз. Мамандардың айтуынша бағдарлама перзентке зар болған әйелдердің ана атануына септігін тигізуде. За январь месяц қаңтар айында 131 ерлі зайыпты өтініш білдірді, оның 27-сі есепке алынды. Биыл ауыл тұрғындарына басымдық беріледі, өйткені олар көбіне квотадан қалыс қалып жатады, сондықтан осындай шешім қабылданды.